Мен бірге бүгін микробиология және вирусология кафедрасының лекторы Искакова Ұлжанбек Болатқызы. Бүгінгі дәрістің тақырыбы аэробты микробтардың таза дақылын бөліп алу, 3-4 зерттеу күндері, бактериялардың идентификациясы, анаэробтардың таза дақылын бөліп алу және дақылдандыру әдістері. Бактериялардың идентификациясы дегеніміз не? Бактерияларды идентификациялау микробтың тектік және түрлік тестілігін анықтау. Қазіргі уақытта идентификациялаудың жалпы қабылданған әдісі бұл зерттелетін микроорганизмнің маңызды фенотиптік белгілерінің белгілі бір жиынтығын зерттеуге негізделген. Идентификациялаудың критерийі микробта осы түрге тән негізгі белгілер жиынтығының болуы болып табылады. Бөлініп алынған таза дақылды идентификациялау келесі биологиялық қасиеттерге байланысты жүргізіледі. Бірінші, биохимиялық қасиеті. Бұл бактерияларда химиялық қосылыстарды синтездеуге немесе ыдыратуға бағытталған. Келесі, антигендік қасиеті бойынша. Мұнда серологиялық идентификациялау және серотиптеу жатады. Келесі, түрлік немесе типтік бактериофагтарға сезімталдықты анықтау және антибиотиктерге сезімталдықты анықтау. Төменгі слайдта бактериялардың таза дақылын бөліп алудың 3-4 кезеңдерінің қадамдары берілген. 3-ші кезең бұл дақылдардың тазалығын тексеру және оны идентификациялауға бағытталған. Зерттелетін материал ретінде қиғаш агарда өсіп шыққан таза дақылды аламыз. Таза дақылдың өсу сипатын зерттеп, және оны идентификациялаймыз. Дақылдың тазалығын тексеру үшін жағынды жасап, грамм бойынша бояп, микроскопиялаймыз. Микроскоптан қараған кезде тинкториалдық, морфологиялық қасиеттер жағынан бірегей микроорганизмдерді көреміз. Және ары қарай идентификациялау үшін биохимиялық қасиеттерін анықтаймыз. Биохимиялық қасиеттері дегеніміз, бұл олардың сахаролитикалық, гемолитикалық және протеолитикалық қасиеттері. Сахаролитикалық қасиеттері бұл көмірсулар мен полиатомды спирттерді қышқыл мен газге ыдырату мүмкіндігі. Гемолитикалық қасиеті дегеніміз, бұл эритроциттерді қан агарында немесе жуылған эритроциттері бар сорпада лизиске ұшырату қабілеті. Протеолитикалық қасиеті бұл күкірт сутегі, индол және басқа да заттарды қалыптастыру үшін ағуыз өнімдерін ыдырату мүмкіндігі. Бактериялардың сахаролитикалық қасиетін анықтау үшін көмірсулы орталар қолданылады. Бірінші, бұл гис ортасы. Гис ортасы глюкозадан, лактоза, мальтоза, манит, сахароза және тағы басқа орталардан тұрады. Бұларды бактериялардың көмірсуларды ферменттеу қабілетін бағалау үшін ортаға индикатор Андреде қосылады. Және CO2 шығаруын анықтау үшін қалқымалы түтік салынады. Егер бактериялар көмірсуларды қышқылға дейін ыдыратса, онда ортаның түсі өзгереді. Егер бактериялар көмірсуларды қышқыл мен газға дейін ыдыратса, онда түсінің өзгеруімен қатар мына қалтқының ішінде көпіршік, ауа көпіршіктері пайда болады. Екінші суретте эндодифференциалды диагностикалық ортасы берілген, бұл лактозаны ыдырату мүмкіндігін анықтау үшін қолданылады. Егер микроорганизм лактозаны ыдырататын болса, онда мына қызыл түсті, қою қызыл түсті колониялар пайда болады. Ал егер лактозаны ыдыратпаған жағдайда түссіз колониялар пайда болады. Келесі RSL ортасы лактоза мен глюкозадан және индикатордан тұрады. Бұлар көбінесе энтеробактериялардың биохимиялық қасиетін анықтауға арналған. Бактериялардың протеолитикалық белсенділігін анықтау үшін сүт немесе желатинді орта, индолға, күкіртсутекке және аммиаққа реакциялар жүргізіледі. Желатинге бактерияларды себу кезінде ағуыз бөлінген жағдайда желатиннің сұйылтылуы байқалады. Индол мен күкіртсутекті және аммиакты анықтау үшін пробирканың тығынының астына қымыздық қышқылымен
malınган индол кезинде және сирке кышкылды қорғасын ерінтісіне малынған бұл күкіртсутекті анықтау кезінде қағаздар бекітіледі. Индол пайда болған жағдайда қағаздың төменгі бөлігі қызыл түске боялады. Ал күкіртсутек пайда болған жағдайда қағаздың төменгі бөлігі қара түске боялады. Егер аммиакты тексеретін болсақ, онда қағаздың төменгі бөлігі көк түске боялады. Антигендік құрылым бойынша идентификациялау. Бактериялардың түрлерін анықтау үшін қосымша олардың антигендік құрылымы жиі зерттеледі. Яғни антигендік қасиеттері анықталады. Оларды арнайы агглютинациялық сарысулар көмегімен анықтауға болады. Антибиотиктерге сезімталдықты анықтау. Микроорганизмдерді өсіріп шығару кезінде емдеудің оңтайлы препаратын таңдау үшін олардың антибиотиктерге сезімталдығын анықтау өте маңызды. Көбінесе стандартты дискілі әдістер қолданылады. Дискодиффузды және агардағы диффузды әдістер. Бактерияларды биохимиялық идентификациялаудың заманауи әдістері қолданылады. Бөлінген таза дақылдарды жедел анықтау үшін тез жүйелерінің жиынтығы қолданылады. Олар микроорганизмдердің ферментативті қасиетін тез және сенімді анықтауға мүмкіндік береді. Қолдануға ыңғайлы, сенімді және микробтардың одан да көп түрлі белгілерін анықтауға мүмкіндік береді. Бактериялардың таза дақылын бөліп алудың төртінші кезеңі – идентификациялау нәтижелерін есепке алып және түр туралы қорытындыны рәсімдеу. Микробтардың морфологиялық, дақылдық, биохимиялық, антигендік, биологиялық және басқа қасиеттерін зерттеу негізінде идентификациялау туралы түпкілікті қорытынды жасалады. Анаэробтардың таза дақылдарын бөлу. Бұл аэробты микробтарды өсіруден гөрі қиынырақ. Мұнда микроорганизмнің молекулалық оттегімен байланысын азайту керек. Микроорганизмдер жабық кеңістікте өсіріледі және анаэробты жағдай жасаудың физикалық, химиялық және биологиялық әдістерін қолданылады. Физикалық анаэробты жағдай жасау әдістері. Бұған ауа сорғымен сорылатын анаэростат жатады. Анаэростаттың орнына эксикаторды қолдануға болады. Екінші, кип аппараты. Бұнда ауа сутегімен алмастырылған. Және кит-тароци ортасы жатады. Химиялық әдістер. Анаэробты дақылдары бар шын аяқтар герметикалық жабық эксикаторға орналастырылып, онда химиялық заттар, мысалы пирогалол және сілтілер орналастырылады. Олардың арасындағы реакция оттегінің сіңуімен жүреді. Биологиялық орта бұған Фортнер әдісі жатады. Фортнер әдісі герметикалық жабылған петри ыдысында анаэробтар мен аэробтарды бір уақытта өсіруге негізделген. Алдымен өсіп келе жатқан аэробтар оттегіні сіңіреді, содан кейін анаэробтардың өсуі басталады. Анаэробты микроорганизмдерді өсіруге арналған орталар. Бірінші, кит-тароци ортасы. Бұл ет пептонды сорпадан, 0,5% глюкозадан және оттегіні өзіне сіңіру үшін бауыр мен немесе тартылған ет бөліктерінен тұратын орта. Егу алдында ортаны қайнаған су ваннасында ауаны ортадан шығару үшін 20-30 минут қыздырады. Сосын қоректік ортаға оттегінің кіруін болдырмау үшін бірден парафин немесе вазелин майымен құйылады. Келесі орта Вилсон-Блэр ортасы. Бұл көбінесе Clostridium perfringens тудыратын газды анаэробты инфекцияны жедел диагностикалау үшін қолданылады. Келесі орта бұл анаэробты қантты агар. Бұл көбінесе анаэробты жара инфекцияларын қоздырғыштарын өсіру үшін пайдаланылады. Анаэробты микроорганизмдердің таза дақылын алу үшін Цейслер және Вейнберг әдістері қолданылады. Бұлар төрт этаптан жүргізіледі. Бірінші этапта кит-тароци ортасына материалды сеуіп 80 градус температурада қыздырамыз. Сосын 37 градус термостатқа 24 сағатқа қоямыз. Екінші этап, бұл екінші кезең макро және микроскопиялық зерттеуден кейін Цейслер әдісі бойынша қанды қантты агарға себінді жасаймыз. Ал
Weinberg әдісі бойынша вион виньяль түтігіне себінді жасаймыз. Және оны 37 градуста, 37 градусқа 24 сағатқа анаэростатқа саламыз. Үшінші кезең бұл таза дақылды бөліп алу кезеңі. Анаэробтардың өсіп келе жатқан колонияларын макроскопиялық зерттейміз. Және қанды қантты агарда колониялардың айналасындағы гемолиз аймағына назар аударамыз. Бұл бактериялардың гемолитикалық белсенділігінің белгісі. Ал Weinberg бойынша Wilson Blair ортасындағы колониялардың түсіне назар аударамыз. Күдікті колониялар болған жағдайда, күдікті колониялардан грамм бойынша бояп, микроскопиялық зерттеу жасап, сосын оларды киттароций ортасына егеміз. Тағы да инкубациялаймыз. Төртінші кезең бұл осы бөлінген таза дақылды морфологиялық, тинкториалдық және дақылдық биохимиялық антигендік қасиеттері бойынша идентификация жүргізіп, қорытынды жасаймыз. Назарларыңызға рахмет!